азиядағы ең ірі ату кешені шымкентте бой көтереді жағымды жаңалық спорт сүйер қауымды қуантты шутинг плаза қала шетіндегі құрсай шағын ауданына жақын орналасқан кешеннің жалпы аумағы он гектарды құрайды нысан құрылысы аяқталған соң халықаралық деңгейдегі спорт жарыстары өткізуге мүмкіндік туады бұл жерде садақ және оқ ату алаңдары болады сондай ақ жаттығушыларға арналған нысан болады оларды үш мезгіл тамақпен де қамтамасыз етеміз жалпы бұл аумақта бес нысан болады кешеннің құрылысына бір миллион доллар жұмсалады жобада баскетбол алаңыда да қарастырылған яғни дәрежесі дардай чемпионаттар өткізуге болады бұл жерде үлкен баскетболға арналған нысан салын жатыр онда үш баскетбол алаңшасы бар мұнда оғатудан атудан шешуші болады бұл жерде лицензияланған әлем кубоктарын өткізуге де мүмкіндік бар одан бөлек баскетболдан қала чемпионатында өткізуге болады нысан құрылысы аяқталған соң шымкенттік жасөспірімдер әмбебап ату спорт түрлерімен тегін айналыса алады ол уақыттың ауылда аз емес өйткені нысан құрылысы қазан айында пайдалануға беріледі деп жоспарланған шымкенттік жастар оқ ату садақ ату спорт түрінен сабақ алу үшін нұрсұлтан алматы қалаларына барудың қажеті жоқ нысан құрылысы біткеннен кейін осында жаттығуға әбден болады айта кетейік ату спортының жүйріктері токиодағы 32-ші жазғы олимпиада ойындарына алғашқы екі лицензияны жеңіп алды бүгінгі таңда ату спорт түрінен қазақстан ұлттық құрама командасының негізгі құрамының 60%-ы шымкентте тұрады нұрлан паизов нұрланбек саитов саят асанханов